Сәлеметсіздер ме? Эфирде Абай арнасындағы кино өнерде деген ілтипаттан туындаған соңғы муза бағдарламасы студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдіктөленұлы. 1988 жылы қазақ киносының тарихында өзіндік орны бар. Түсіру стилі жағынан, дүниетанымдық көзқарасы жағынан бұрынғы совет дәуіріндегі, ал 88 жылы әлі совет үкіметінің ыдырамаған кезі десе де бұрынғы советтік идеологиядан өзгеше жаңа туынды экрандарға шықты. Көрерменнің көңілінен шықты. Фильмнің аты «Балкон» болатын. Дәл осы фильмді алғаш рет, бәлкім алғашқылардың бірі болып, сталиндік дәуірге, совет дәуіріне сыни көзқарас баяндалды. Осы фильмді талдау үшін мен бүгін студияға режиссерлер Жасұлан Пошанов пен Дәулетжан Махмұтты, кинотанушылар Баубек Нөгірбек пен Алма Айдарды және Дана Әбірбековін шақырдым. Қош келдіңіздер. Біріншіден бәрінді көргеніме қуаныштымын. Бізде күзгі маусым жаңа басталып жатыр, бірақ хабар болды алдында. Екіншіден, маған осы туынды «Балкон» талдағанға қызық секілді. Талдауға тұрарлық материал секілді, е? Және әңгімені мен мынадан бастағым кеп тұр. Кинотанушы ретінде кім? Дана, сен айтасың ба? Баубек, сен айтасың ба? Менің таң қалғаным, мен бұрын фильмді көрген кезде міндетті түрде кім түсірді деп қарай бермейсің ғой. Фильмді түсірген Халықбек Салықов деген адам екен, е? Мен танымайды екен. Және мен бұл адамның басқа бірде бір фильмін білмейді екен. Неліктен солай болып қалды? Дана, кәне бастап берші. Көрермен де білмейді деп ойлаймын, өйткені. Халықбек Салықов өте айтады ғой, аққан жұлдыз сияқты кино өнерінде өте аз ғұмыр сүрген адамдардың бірден бірі. Бірақ дегенмен де өзінің кішкентай ғана ғұмырында 4 фильм түсірген, оның екеуі қысқа метрлі, екеуі толық метрлі. Әрине, ішіндегі ең бір танымал, осы халықтың қошеметіне бөленген көз айымына айналған туындылардың бірден бірі ол «Балкон». «Балкон» жалпы сіз бағана өзіңіз де айтып кеттіңіз ғой, кеңес қоғамына сыни көз қарас білдірген және де дәл сол 80-ші жылдардың соңындағы 90-ші жылдардың басында орын алған геосаяси апатты, қоғамдағы дағдарысты, жалпы сол кездегі халықтың көңіл күйін өте әсерлі шынайы берген көркем туынды. Бұл қысқасы әлі кеңес үкіметі ыдырамаған, бірақ қайта құру кезеңімен бірге келген жаңағы жариялық дәуірінің туындысы ғой, сол кездегі атмосферасын беретін шамамен Рашид Нығмановтың мынау игласы, инесі пайда болған кез сол кездер ғой, бір жылда екі фильм қатар шыққан. Саяси қозғалыстар ғана емес, рухани қозғалыстар да болды. Менің түсінгенім, «Балкон» бүкілодақтық дебют деп аталатын фестивальда арнайы сыйлық алыпты. Демек, бұл Салықовтың бірінші
толық метрлі тырнақ алды туындысы. Оған дейін екі қысқа метрлі фильмдер болған. Олар да өте сәтті болып, халықаралық жүлделерде кәдімгідей жеңімпаз атанған болатын. Өйткені оның алдында Халықбек Салықов бұған дейін де Мәскеудегі киностудияда өзі тәжірибеден өткен, белгілі режиссерлермен жұмыс жасаған. Енді мен кино маманы болмасам да, әйтеуір кинодан азап хабарым бар ғой, осы соңғы музаны жүргізгеннен кейін. Кинотанушылармен араласам, танимын кейбір кинодан. Мен білмегеннен кейін қарапай көрермен тіптен білмейді ғой деймін де. Ал енді бұндай тамаша туынды түсірген адамды, тырнақалды туындысының өзі осындай болса, онда бұл өкінішке орай бергеннен берері мол адам еді, иә? Өкінішке орай берерін толық бере алмай кеткен адам. Бірақ халық көрермен білуі міндетті тұлға деп ойлаймын. Өкінішке қарай көлік апатынан қайтыс болып, ерте өмірден өтіп кетті ғой. Әйтпесе ойлаймын, сізбен келісемін, әлі де одан да мықты туындылар әкелер ме еді қазақ киносына. Екінші менің сұрайын деп отқаным. Баубек, сен біле шығарсың бұл сұрақтың жауабын. Мен бірнеше осы жақын арада, ұмытпасам, көп жыл болған жоқ, 3-4 жыл бұрын осы фильмнің 30 жылдығы аталып өтті. 30 жылдығы аталып өткен кезде жаңағы кездесу болды актерлармен. Сол кезде бәрі бір ауыздан айтады, бұл фильм Олжас Сүлейменовтің сценарийі бойынша түсірілген дейді. Иә? Ал Википедияны ашсақ, Шахибардан Құсайынов деген адамның аты тұр. Бұның сыры неде? Енді шынымен де бұл фильмнің сценарий авторын жазған Шахимардан Құсайынов. Ол біздің белгілі жазушы, ғалым, және біздің осы көп жылдар бойы әріптесіміз, аға әріптесіміз болған. Кафедрада бірге қызмет еттік. Ал Олжас Сүлейменовпен неге байланыстыратыны, бұл фильмнің біріншіден осымен аттас поэмасы бар, яғни жартылай поэма, жартылай прозамен жазылған, сонда «Балкон» деген аталатын бөлек кішкентай шағын кітапша болып шыққан болатын 60-шы жылдары. Және жалпы бұл бас кейіпкердің бейнесі, мына Айдар Сұлтанов, Сұлтан деген лақап атымен, оның толығымен былай фильмдегі өмір баяны көрсетілген, бастан кешкен осындай өмірі, ол жалпы Олжас Сүлейменовтің ғұмырына негізделген. Прототип Олжас Сүлейменов. Яғни мында оның жас өспірімдік осындай шағы, фильмдегідей тұр осылай, ол да әкесінен айырылған болатын, репрессия құрбаны болды, әкесі оның. Омар Сүлейменов әскери адам болған. Сонымен қатар жалпы біз мына фильмнен осындай ақынның, жас ақынның алғашқы сондай қадамдарын байқаймыз. Мысалы, мына фильмде бірнеше өлең оқылады. Сол өлеңдердің авторы да Олжас Сүлейменов. Бұл түсінікті болды. Сондықтан я осылай көп жағдайда байланыстырады. Бірақ негізінде олай емес. Осы сұраққа мен де жауап беріп көрейінші. Өйткені бұл киноның сценарийінің авторы Шахимардан Құсайынов деген кісі менің ұстазым. Сол кісінің шеберханасында 4 жыл оқыдым мен. Кинотеатр драматургия мамандығы бойынша. Сол кісі осы фильм туралы айтты. Бұл фильмнің сценарийінің жазылу барысы былай болған екен. Сол кезде Олжас Сүлейменов қазақ фильмінің жаңа басқарып тұрған кез екен. Содан Шахимардан Құсайынов барған сол кісінің алдына. Сонымен бір тақырып бойынша екеуі келіспей қалған, ұрсысып қалған. Менің ағайым мысалы мінезі бар адам негізінде. Сосын ағайым айтыпты, мен сізге бір жетінің ішінде бір сценарий дайындап әкелем, мен өзім дәлелдеймін деген ғой. Онда қандай сценарий жазасың деп. Сол кезде ағайым жаңа іркілмей тұрып айтыпты, сіздің жаңағы «Балкон» деген поэмаңызды мен киносценарийге әкеп алдыңызға қоямын деп. Сон бір жетіде киноның пабуласын құрып сценарийді әкелген екен. Сонымен Олжас... Демек бұл 88-ден көп ертерек жазылған, дайындалған сценарий ма? Мүмкін, иә. Уақытын білмей. Өйткені Олжас Сүлейменовтің кинода істегені ертерек қой, 70-ші жылдар ғой. Жоқ, ол осы 80-ші жылдар істеген. Солай ма? Иә. Осы мына жаңа толқын 84-ші жылы олар оқуға жіберіледі ғой. Дұрыс. Сол кезде сол шешім. Жақсы, онда киноның өзіне келейік. Бұл жерде мен қарағаным, көп жағдайда бұны 50-ші жылдардағы Алматының жастары, бір группировкалар, анау сандырақ.
ол емес. Үйткені ол көшеде төбелесу, бұл керемет, ол жетістік емес, басқа емес. Фильмнің басынан көрінетін нәрсе бұл Айдардың ішіндегі наразылық, ыза. Орысша айтқан кезде личная, иә? Жеке өзінің дүние танымдық емес. Ана жеке өзінің жеке басынан туындайтын ыза төңірегіне деген, иә? Наразылық. Бұл халық жауының баласының тағдыры. Ал халық жауының баласының тағдырының қандай болғанын біз қазір енді білеміз, иә? Солай ма, алма? Иә, дұрыс айтасыз. Өйткені, біріншіден, Шахимардан ағай өте мықты қалама ұшталған кәсіби драматург болды. Сол үшін бұл фильмде бір қабатты көрініс емес, бұл жерде көп қабатты оқиға, бұл бір фонд емес, оның артында әр жағында ой жатыр. Және ол ой бір көрінгеннен жаңағы сіз айтпақшы емес, фонында да әр бір деталь, әр бір көрініс қосымша сөйлеп тұрады. Әр бір кейіпкер де бұл жерде жай емес, көрініс те жай емес. Бұл жерде көптеген архетиптерді қолданады соны ашу үшін, мифологемаларды қолданады, мифтерді қолданады. Сол Айдардың архетипін өзі, сонымен қатар жаңағы мынау Бродвейдің брод, өмірлік жол дейді. Бұл жерде Шахимардан ағай осы фильмнің идеясына көп қабатты, көп қырлы ой салған. Және ол фильмді көрген сайын, өзім бір 10 шақты рет көрген шығар, одан да көп көрмесем. Әр көрген кезде бір жаңа нәрсе ашып отырасың. Жаңа қырын, а неге мен өткен жолы осы фильмді көрген кезде байқамадым деп. Бұл жерде тек қана жаңа саяси емес, әлеуметтік сонымен қатар тұлғалық бір трагедияны көруге болады да. Және ол бір адам қайғысы қасіреті емес, сол кездегі кеңестік үкіметте өмір сүрген бүкіл халықтық трагедия, өйткені бұл жағдайлар әрбір отбасыға қатысты болды. Әрбір отбасында репрессияланған адамдар болды, қудаланған адамдар болды. Және сол ата-әжесінен естіп өскен адам осы фильмнен, жаңағы өзіңіз айтпақшы, бұл фильмді көрген кезде біз бөлінбейміз деп, өйткені әр адам өзінің бір қайғы қасіретін осы фильмнен көруге мүмкіндік алады. Біз алысқа барып көрейік, егер бүгінгі тарихи тұлғаларды айтатын болсақ, біз Ескендір Тынышбаевтың тағдырын білеміз. Мұхамеджан Тынышбаевтың ұлы, иә? Жасұлан, бірінші рет қашан көрдің, қандай әсер алдың жалпы? Балкон фильмін бірінші рет мен студенттік кезде көрдім. Екінші курс па, үшінші курс па оқып жүрген кезімде, ол кезде толыққанды фильмге деген ойымды қалыптастыра алған жоқпын. Бірақ кейіннен, бітіргеннен кейін оқуды тағы да көрдім. Осы соңғы рет көп көрген жоқпын, алма сияқты бір 3-4 рет көрдім. Шынай дұрыс айтып атсыздар, жаңа әр айтылған оймен келсем, жақсы-жақсы бұл фильмде портреттік сол кезеңнің адамдары әдемі суреттелген, сол кезеңнің атмосферасы әдемі суреттелген 20-ші жылдардың. Сол кездегі ескі Алматы, жаңағы архитектурасы, немесе жаңағы характерлары, персонаждардың архетиптері деп атыр ғой жаңағы Алматы. Сол рас архетиптері өте керемет суреттелген, сондықтан менің бір жақсы көретін фильмдерімнің бірі деп есептеймін «Балконды». Қазақ киносындағы өте ерекше. Ал енді алғаш көрген кезде, ол кезде біз сюжетті ойладық. Жаңағы Алматыда жаңағы район-районға бөлінетін балдардың оқиғасын сол жағына көп көңіл бөлген екен. Кейіннен еш жинап, кейіннен көрген кезімде жаңа сіздер айтып отқан жаңа саяси жағын, тереңдігін және мынау есімнен кетпейтін соңғы финалдағы жаңа балдар қайда кеттіңдер, қайда кеттіңдер дейді ғой. Сонда жаңа бүкіл бәрі туннельдің артынан жаңа мост арқылы неге Сталиннің суреті бар, неге бәрі жүгіріп бара жатады. Өте бір күшті финал деп есептеймін өзім осы финалды. Сондықтан да ол тереңдігін кейіннен түсіндім. Алғашқыда оны түсінген жоқпын, шынымды айтайын. Жалпы менің байқағаным мынау әдеби сында осы фильмді айтқан кезде жаңағы Жасұлан айтпақшы барлығы сол жаңағы 20-ші жылдардағы группировкалар басқа дегенді айтады. Маған мәнісі ол емес секілді, әлде менікі қате ме? Маған мына жерде ұлттың тағдыры, мен тағы да айтамын ғой, менің басты сезгенім фильмнің басынан
Басында түсініксіз болып келетін, бірақ кейін тарихи контексті түсінгеннен кейін барып қана анықталатын Айдардың ішіндегі наразылық. Ол да бар, негізі, ол да бар. Айдардың ол әу бастан, ол анау Айдар типажы бұл парасатты тұлға. Бұл ақын, бұл анау жай құр көшедегі шайқаның атаманы емес. Бірақ бұның наразылығы жүйеге қарсылық. Ана мектептегі мұғалімге, жаңағы тік отыр дегенге, тыныш отыр дегенге, ит бит дегенге ол жай көшеге барып төбелесіп келу емес қой. Ол рухани наразылық қой. Иә, осы жерде Шайхимардан ағаймен біз мақала жазғанбыз кезінде осы фильм бойынша балкон фильмінің архетипі деп. Сол кезде ағай бұл фильмнің негізі ретінде Достоевскийдің подросток фильмін алған екен архетип ретінде. Неге Айдарды жасөспірім енді қалыптасып жатқан жігіт ретінде алады? Өйткені біз бала кезіміз болады, балалардың әлемі бөлек, ересектердің әлемі бөлек. Ал жасөспірім екі әлемнің ортасында тұрған жаңағы қос стандарттың бұзылатынын көретін шағында депті. Сол себепті әлі бала кездегі аңқаулықтан арылған кез. Иә, көрген нәрсеге сене бермейді. Көрген нәрсесінен өзі пікір түюге тырысады. Иә. Ал оған айтып отырған нәрсе, мектепте айтып отырған нәрсе мен өмірде көріп отырған екеуі келісті. Екеуі екі бөлек айтады. Мысалы, бізге ересектер өтірік айтпа дейді, а ересектердің өздерінің өмірі жалған. Жаңағы жалғандық осы өмір жаңағы оған үлкендердің қоғамы бойына сіңіретін қасиеттермен ол өзі көріп жатқан дүниелер екі қос стандартты дейді. Соның жаңағы қоғамға деген қарсылығы, соны қабылдамау, сол күресті осы фильмде Айдардың бойы арқылы көрсеткім келді дейді. Сол кезде бұл Айдардың ішіндегі қарсылық, күрес, ол жаңағы бір жағынан қоғамның ішіндегі сол кездегі қоғамның күресі болды. Бір жағынан жүйе бір нәрсені айтады, а іс жүзінде мүлдем бөлек. Енді сол архетип ретінде осы болды. Мынау орыстарда айтатын тұрақты тіркес бар ғой, перестроечное кино деген. Иә? Жаңағы қайта құру дәуірінің киносы, кино тілінің сәл өзгерген кезі, баяғы советтік шаблондардың қалған кезі, бірақ сол кезде жаңа шаблондар пайда болды. Иә? Қазір олар да ескіріп қалды, бірақ сол кездің кезгілігін киносынан табасыздар, кейбіреуінің тамыры кеңес дәуірінде жатыр бәрібір. Өйткені жаңа жылымық кезінде жатыр. Және осы фильмде сондай шаблондар көп секілді. Мен кейде мысалы өзім сондайдан шаршаймын, өйткені жауыр болып кеткен. Міндетті түрде 50-ші жылдарды көрсетсем, мысалы біздің әлгіге дейін бір фильмдерімізді атмосфераны қалпына келтіру үшін міндетті түрде Бағланұлының Ақсамара городогын қойып. Жауыр болып бітті. Мен ана әннен шаршап кеттім шынымды айтсам. Иә? Екінші жағынан міндетті түрде бір еврей жаңағы кейіпкер болады. Ол еврей кейіпкерді міндетті түрде Покровский воротада да, балконда да Равикович ойнайды. Және былай қарасаң бір типаж ойнайтыны, иә? Оның баласы музыкант болады. Осы шаблондар мысалы, бұлар заңды ма? Дұрыс қабылдану керек пе? Әлде бұл енді қалай дегенде де сол кездегі мүмкіндіктің жұтаңдығынан ба? Өйткені 88-ші жылдар енді қалай десек те ақшаның аз кезі ғой. Иә, сосын әлі мынау жаңа үлкен нелердің бұндай тақырыптарға маған Баубек қазақ киносы әлі бәрібір өз инструменттерін, өз мынау әдістемелерін таппаған секілді. Енді балкон фильміне келіп, нақты балкон туралы айтсақ, менше ол кезде әлі сондай да бір таптаурын болды деп айта алмаймын. Мысалы, кейін, мысалы, мынау қазіргі кезде осы 2000-ші жылдары сол заман туралы түсіргенде олар енді қайтқанда көбінесе сіз айтқандай мына қайталаумен жүреді. Ал 88-ші жыл үшін сол кездегі меніңше ол енді әрине кішкене айтуға болады, енді мынандай шаблондық нәрселер бар, бірақ дегенмен де жалпы фильмнің ойы, идеясы мына режиссердің, авторлардың беретін былайша айтқанда енді былай хабарламасы дейді ғой, месседж ол одан жоғарырақ. Сондықтан бұл кейбір мынандай
нәрселерге енді көзі кешірмей қарауға болады дейсің. Ол ондай қатты бір кемшілік емес деп ойлаймын. Менің өзімнің былайша ойым енді мен білмеймін ғой, бірақ маған мынау фильмнің түсіру мәнері, иә, қара ақ түсте сосын мынау локациялардың өте шағын екендігі неткен дегенмен қаражат тапшылығынан туындаған секілді, иә? Жалпы бұл фильм несімен бағалы бізге, иә, кинотанушылар үшін? Жеке мен үшін ол формасымен бағалы, өте құнды. Өйткені режиссер осы фильм арқылы, осы фильм түсірілгеннен кейін режиссерлер жалпы формаға мән бере бастады. Киноны тек қана бір статикалық тұрғыда ұзақ пландармен ғана түсіру емес, сонымен қатар камераның қозғалысында түсіруге болады екен мысалы, иә, актерлерден бас тартуға болады екен, бәрін шынайы жасауға болады екен, сценарийді түсірілім барысында өзгертуге болатын екен. Ең бір алғашқы эксперименттік фильм деп айтсақ та болады. Бұл сол өзіңіз білесіз, жаңа толқын режиссерлерінің бүкіл фильмдерін талдап шықтық қой. Сол жаңа толқын бағытының алғашқы лебі деп айтсақ болады, алғашқы қарлығашы деп айтсақ болады. Баяғы кеңестік әдістерден бас тарту ғой. Жаңа форманы іздеу. Дәстүрлі формадан. Менің айтып отқаным сол. Мүлдем басқа формаға ауысу. Анау қаражат жұтаңдығы жағдайында жаңағындай түсіру әдісі несі керісінше ізденіске итермелеп, аяғында тиімді болып шыққан секілді, өйткені бір документалды деректі таспа секілді көрдеді көп жерлері сол кездегі. Дұрыс айтасыз. Мен айта беріңіз ағай. Мен фильмнің түсіне, реңіне байланысты бір қосқым келіп тұр. Негізінде бізде 2006-2005 жылдары ма осындай дисктерде бір топтама шыққан болатын, қазақ киносының алтын қоры деген, ол кездегі банк Тұран Әлем дейді, соның қолдауымен шығарған болатын мына дисктерді. Кейін ол меломанда сатылып, сосын интернетке түсіп солай тарап кеткен балкон фильмі, сіз айтып отырғандай ақ қара нұсқасы. Бірақ негізінде түп нұсқасы ондай емес. Фильм мында өте, мен білмеймін неге өйтіп жасағанын, олар реставрация жасағанда жай алатты түсін өзгертіп тастайды. Негізі ол сепия деген сондай қоңырқай, жартылай түс, және ол түстер ол жерде тағы да түс драматургиясы бар да рең. Өйткені байқасаңыздар мына фильмде кімнің мына күнұстар дейді ғой, Сонцылов суретші, мына Калмыковтың, Сергей Калмыковтың прототипі суретші, сондай кішкене есі былай ауысып, дұрыс еместеу, сондай бір қияли, иә, кейіпкер болады ғой. Сол қайта болған адам ғой. Сол кісі қайтыс болған кезде есіңізде ме? Сонда нақты мынандай бір түнек болып тұрады мына жерде фильмде, түп нұсқасында. Немесе анау мұғалім күнге кейіп жатқан кезде тотығып, иә, анау кім Айдар атпен келеді ғой, сол кезде оны көрген кезде ол кезде сондай нақты бір анық сондай түрлі түсті әдемі болып тұрады мысалы кадр. Ол жерде кәдімгідей сондай бір шешім бар. Шешім бар, иә. Жалпы фильмнің негізінде мен енді ол әңгімелерді көп естігеннен кейін білемін, жалпы Алматының қала аңыздары жатыр ғой, жаңағы Калмыков, жаңағы сол кезде сол дәуірдің тарихи кәдімгі өзінің шын болған кейіпкерлері. Фильмнің басты идеясы, енді жаңағы айтып отырдым ғой, шартты сол кез үшін шартты шаблонмен жасалған сценарий бар. Міндетті түрде жаңағы коммуналды пәтер болғаннан кейін мына жақта сол аналардың шаршы метрлеріне көз салып отқан көршілері, соларды құртқысы келіп, иә, жаңа халық жауының баласы, мына жақта көмектесіп жүрген отбасы. Мен оны бұл сынап айтып отқан жоқпын. Мен сол кезде метафоралардан құралатын фильм ғой. Сондай өзі заңды туындайтын элементтер оның барлығы тақырыпты қозғағаннан кейін. Бірақ мен тағы айтайын деп отқаным, маған бұл фильмді тарихи контексті білген адам және орыс тілді жай көрермен мен қазақ тілді, қазақ зиялы қауымының тарихын білетін адам екі түрлі пайымдайтын секілді. Екі түрлі қабылдайтын секілді. Өйткені айтып отырмыз ғой, егер Олжас Сүлейменовті айтатын болсақ, оның әкесі репрессияланған адам, өзі жас кезінде мінекей осындай болған болу керек барлығы, бірақ тағдыр. Олжас Сүлейменов Құдайға шүкір өзінің талантының арқасында жарып шығып үлкен ақынға айналды.
мен таң қалдырғаны үлкен қасірет қой. Өткенде баспасөз құралдарынан Әлихан Бөкейхановтың немересін көрсетті Мәскеуде тұратын. Орыс болып кеткен әулеті түгел. Оларды кінәлай алмайсыз, сен еліңді саттың басқа деп, олар тағдырдың құрбаны. Сонда мен ең бір сөзіне назар аударып қалдым. Айтады, Әлихан Бөкейхановтың менің атамның саяси әрекетінің күресінің басты нәтижесі ұрпағының орыс болып кеткені дейді. Ол бізге өкінішті болып көрінуі мүмкін, бірақ ол рас. Біздің ұлтшылдарымыз ол жерде өдіре көтеріліп, барлығы ай оңбаған мынау не деп жатыр, жақсыдан жаман туады деген әңгімені бастады, бірақ ол рас. Жасұлан, режиссер ретінде мінекей. Біз қазір Алаш туралы фильмдер түсіріп жатырмыз. Ахмет туралы, Міржақып туралы кілең мақтаймыз оларды, бір зор қылып көрсетеміз. Өте қасіретті тағдырлар ғой. Оның ішінде Алаш ұрпағының тағдыры. Мына жерде мінекей соның ұшқыншағы бар. Жаңағы тарихта болған Ескендір Тынышбаевтың тағдыры, Мұхамеджан кімнің жаңағы Әлихан Бөкейхановтың ұрпағының тағдыры. Осы тақырып кинода бізде жалғаспай қалған секілді. Біз мінекей орыс тілділер мен қазақ тілділер бір-бірімізді түсіне алмай жүрміз. Өйткені мінекей мына орыс тілділер бұлар сол қасіретті түсініп, жаңағы өздерінің бәлкім кінәсі деп айта алмаймын. Олардың тілден арылуы, өздерінің ұлттық келбетінен арылуы, олардың қасіреті, олар жүйенің құрбаны. Ал қазақ тілділер әзірге тек мақтаумен келе жатыр, тек ата-бабамыз керемет болғанымен. Ал мына жерде өте үлкен бір пласт жатқан секілді маған. Қоғамда талдайтын, талқылайтын және соның нәтижесінде қазақ тілді қоғам мен орыс тілді қоғам жақындастыратын, бір-бірін түсіністікке шақыратын. Осы тақырыптар неге бізде жалғаспай қалды? Біз неге қайтадан тарих тақырыбын пропаганда тақырыбына айналдырып жатырмыз? Терең ойға жетектейтін тақырып емес. Мақтау, мадақтау. Енді әртүрлі фильм қазір көп түсіріліп жатыр, дұрыс айтасыз. Біздің ұлы тұлғалар туралы да көптеген фильмдер түсіріліп жатыр. Бірақ енді бәрі сондай деп мақтау, мадақтау деп айтамаймын. Бірақ енді арасынан жақсы жұмыстар да шығып жатыр. Бірақ әлбетте қазіргі жастарға, қазіргі көрермендерге қызықты болу үшін кейде олардың адами бір қылықтарында ашады, пендешілік өмірлерінде көрсетіп жатады. Кейбір фильмдерде. Және тағы бір айта кететін нәрсе, ол кезде мен жақында Тұрар Рысқұлов туралы фильм түсірдім, тағы да бірнеше ұл адамдар туралы фильм түсірдім. Көбісі орыс әйел алған. Орыс тәжірибеленген. Бәрінің ортағы тосы жоқ. Көбісі сол. Сондықтан бұл енді өте үлкен тақырып. Бұл мәселе бұл жерде әйелдің ұлтында емес қой. Біріншіден кеңес үкіметінің тұсында шын мәнінде орыстандыру саясаты жүрді. Рас қой ол. Қалада қазақ мектептері жабылды. Бұны ешкім жоққа шығара алмайды. Бұл империялық саясаттың бір кәдімгі үлкен бөлшегі болды. Дұрыс па? Екіншіден ұлттық зиялылардың барлығы жойылды. Рас қой. Айтып отырғаным, сол кездегі әліп алатын өмірін барлығын еліне арнаған адамдардың, азаматтардың, алғашқы зиялылардың барлығының ұрпағы тоссыз болып орыстанып кетті. Біз оларды қазір айыптаймыз, олар оған кінәлі емес. Кінәлі емес. Мен жаңағы сұрайын деп отырғаным, Айдар соңында даңғыл жолдың дәл ортасына шығады да жүреді. Соңынан топ береді. Сол топты бастап, Айдар, мен басында ойлағам, ар жағында туннелден жарық көрінемеді. Енді бірінші ойға келетін шаблон ойық сондай ғой, бірақ ондай жоқ. Бұл жерде керісінше от артында қалады. Аналар қараңғы түнекке кіріп кетеді. Сосын анау кішкентай бала соңында қалып қойған жаңа балалар қайдасыңдар, қайда кеттіңдер дейді. Бұл мүлдем басқаша көзқарас.
Бұл анау жаңағы туннельдің түбіндегі жарық сәуле емес, бізді болашаққа жетелеп отырған. Маған осы финал неке жасылан айтты, маған қатты ұнады деп. Визуалдық тұрғыдан маған да ұнады. Бірақ мен трактовкасын түсінбей отырмын. Нені білдіреді Баубек? Не бұл финал? Айдар не болды? Айдардың соңынан ергендердің тағдыры не болды? Негізі Шахимардан ағай айтып беретін бізге, негізі түпнұсқа сценарий бойынша олар осы туннельге осындай жас өспірім күйінде кіріп, туннельден осындай ересек тұлғалар шығу керек болатын деп. Бірақ кейін осындай режиссерлық шешім осындай болып қалды. Енді шынымен де бұл ашық финал. Бұл жерде енді әр көрермен өзінің түсінігіне сай, өзінің дүниетанымына сай пайымдай алады. Дана, сенің пікірің? Меніңше, бұл өте сәтті финал, және режиссерлер кейде сценаристерден ақылдырақ болады. Өйткені олар бәрібір де ойшыл ғой, тек қана визуалды түрде өз ойларын тереңдетеді, иә, жеткізеді. Мен ол фильмнің соңын көрген кезде өте қатты жылағым келген есімде. Әлі де бір ең бір сәтті финал бар фильмдердің бірі ретінде есіме аламын. Өйткені бұл сол кездегі жоғалған қоғам, ертеңгі болашағы не болатынын білмейтін, үміті сөнген қоғамның көрінісі меніңше. Және де кішкентай бала сол кезде адасып қалған, ол сол кездегі қазақ халқының көрінісі ғой. Осы фильмнен кейін сол жаңа толқындықтардың да көптеген фильмдер осындай үмітсіз аяқтала бастады. Дәл сол Апрымовтың фильмдері, Өмірбаевтың фильмдері тағысын тағы да. Сен финалды пессимистік деп есептейсің? Жоқ, ол пессимистік емес, ол өмірдің айнасы. Соны айтамын ғой, Айдар тұлға. Айдардың соңынан ел ерді. Ол соңынан жұртты ерте алатын адам. Көшбасшы. Мысалы, былайша айтқан кезде алаң қалып шыға алатын адам, жүйеге қарсы жеңіп шыға алатын адам. Тұлға. Бірақ ол жүйені жеңе алмайды. Бұл ұрпақ түнекте ыдырап, ақыры жарыққа жетпейді дейсің ғой. Неге? Кішкентай баланың бейнесі ше. Ол бәрібір жалғыз қалды, бірақ ол бар ғой. Ол қалып қойды ғой. Ол анау топқа ілеспей қалып қойды. Жоқ, ол қалып қойды, бірақ оның болашағы бар ғой. Ол ертең өседі. Оның ертең болашағын білмейміз ғой, қандай адам болады. Айдардың болашағы не? Айдардың ұрпағы не болады? Айдар жеке басының, Айдардың болашағы не? Ол Олжас Сүлейменов айтып отыр ғой, жарай, дарынның арқасында ақын болды, мемлекеттік сыйлықтарды алды, танылды. Бірақ біз басым көпшілігі, халық жауы атанғандардың, жүйеге сыймағандардың, наразылық білдіргендердің тағдырын білеміз ғой. Бұл психушка, бұл түрме, бұл диссиденттік. Дегенмен де Айдар ол сол заманның қаһарманы, сол заманның батыры. Және де осындай да жүйеге әлсіз болсаң да қарсы шығуға болатынын көрсететін. Ол көрсетіп тұр, бізге үлгі көрсетіп тұр. Бірақ Айдардың тағдыры өз тағдыры не болды деп ойлайсың? Олжас Сүлейменов секілді ақын болды ма? Айдардың тағдыры маңызды емес. Айдардың тағдыры емес. Бұл жерде жете алмады ма? Бұл жерде халықтың тағдыры маңызды. Сол Айдарды көрген, Айдарды үлгі тұтқан болашақ сол ұрпақ не алды? Соған байланысты. Экраннан көрген біз не алдық? Соған байланысты. Меніңше ой керек. Финалда жаңағы Айдар бір өзі шығады да топ тертеді ғой, бірақ қараңғы түнге кіріп кетеді. Ар жағында адамдар не болғанын білмейді. Бірақ біз осы күнмен ойлауымыз керек сияқты. Біз қазір егеменді Қазақстанда өмір сүріп жатырмыз, көп нәрселер дұрысталды. Сол түннел біздің бір өтпелі кезең ғой. Фильмге оралсақ, мысалға мен ол фильмнің финалын мүлдем басқаша көріп отырмын. Өйткені кез келген түнектің артында жарық бар, түннен кейін күн бар дейді. Бәрібір ол түнектен ертелі кеш шығады, олар бір тұңғиық, бір далаға, бір теңізге кеткен жоқ. Ол жерде өрде жаңа метафора ретінде түннеде алып тұр, түннеден кейін бәрібір шығады, иә. Олар ол жерде жаңағы балалық кезеңді аяқтап өздерінің бір протестеріне нен басқа бір кезеңге өткен адам ретінде не алып тұр да, сосын егер мән аударсаңыздар, олар туннельге кірген кезде туннельдің үстінде Сталиннің суреті тұрады. Ол сурет құлайды. Сол кезде бұл жүйеде құлайды деген бір ой беріп тұр да, мүмкін әрі қарай талдайтын шығармыз, бірақтан меніңше автордың, енді Шахимардан ағаймен де көп осы фильм бойынша сұхбаттастық, ғылыми еңбек жаздық. Сол жерде
Бұл авторлардың жүктеп отырған осы фильмге, сол финалына салып отырған ойы. Кинода түсірген кезде режиссер бізге былайша айтқан кезде камераның бағыты арқылы да көп нәрсе айтады, дұрыс па? Кино тілі. Камераның бағыты деген өте маңызды нәрсе ғой. Мен жаңа айтып отырғаным, егер тіпті түнекті жарып шығамыз деген ой болса, мен енді түсінемін оптимизмді, бірақ мен өзім үшін жаңа не болды. Бәлкім кездейсоқ болған оқиғалар шығады. Егер мысалы камера ары қарай қараңғы түнекке кете берсе, тек аналардың жүгіріп бара жатқан, ентіккен дауыстары ғана естіліп қараңғыға кете беріп, содан кейін фильмнің соңы деген жазу шықса, мен басқаша түсінерім. Камера артқа бұрылады. Жаңағы мен мысалы мінекей данаға келсем, аналардан жасы бір саты төмен бала қалды. Ол артта қалды. Қалып қалған бала ғой. Ол туннельге кірмегеннің арқасында аман қалған шығар. Ал туннельге кіргендердің барлығы құрған шығар. Мен солай қалды. Мен Сталиннің суретінде. Өйткені камера неге бұрылды артта? Үміт беріп отырған ғой енді. Өйткені бір буын кетті деп ойлаймын. Еркек тоқты құрбандық деген сөз бар ғой. Бір буын кетті. Солай қабылдады. Енді Шахимардан ағайдың жаңағы сценарий бойынша расымен де олар ересек болып шығу керек еді. Ремарктың потерянное поколение деген термині білесіздер ғой бәріңіз, иә? Ол міндетті түрде оларды өлтіріп тастаған жоқ барлығын. Бірақ рухани тұрғыда. Өздерін өздері осы қоғамда жүзеге асыра алмады. Біреуі ішіп кетті, біреуін жаңағы психушкаға қамады, біреуі қылмыскер болып кетті, біреуі үмітін үзіп әйтеуір бейімделе салды бір жерге. Жоғалған ұрпақ па біздің? Мынау жүгірген? Иә. Мен солай түсіндім. Мен солай түсіндім. Жоқ, мен ше жоқ. Бәрін мәлсі. Меніңше олар бәрібір шығады деп ойлаймын. Өйткені анау туннель не ғой енді? Бір киноның тілі сияқты да? Өтпелі. Туннель деген бұл кинода болсын, қайда болсын, аса маңызды символ. Өткен ғой. Оны қалай пайдаланған? Біздің қазақ қоғамында сол соңғы жаңағы қараңғылық. Бір тоқырау заманда қараңғылық қой. Содан өтті. Ары қарай не болатынын енді қазір көріп отырмыз ғой енді. Қысқасы, ары қарай не болатынын әркім өзінше пайымдайды. Оның барлығы әр көрерменнің өз бойындағы оптимизмге, жігерге, сенімге байланысты, дұрыс па? Әлбетте. Бірақ ең бастысы ұлтымыздың тарихын түсіну үшін. Тарихты тек қана мынандай бір плакат формасында емес, оның астыртын нюанстарын, қатпарларын түсіну үшін «Балкон» фильмін біздің қазақтарға, оның ішінде қазақ тілді қазақтарға көру маңызды секілді. Өте маңызды және маңызды, және бұл контекстте нақты адамдардың бейнесі тұрғанын түсіну керек. Бағана Алма апай айтты ғой, бұл өте көп қабатты фильм. Әр көрермен ол өзіне керегін алады, өзінде бар нәрсені көре алады, иә, оның ішінде. Сіз айттыңыз, ол халық жауы туралы фильм деп, иә. Алма апай өзінше көріп жатыр, Жасұлан мырза басқа нәрсе айтып отыр. Менің қабылдауымда ол ең біріншіден жас ақынның қалыптасу кезеңі. Өйткені бізде мысалы «Ақын» деген фильм бар ғой, Дәрежан Өмірбаевтың. Ол жерде ақынның болмысы, иә, жалпы бүгінгі қоғамдағы орны. Ал бұл жерде ақын қайдан шығады, сол сұраққа жауап береді. Және де неге фильмнің аты «Балкон»? «Балкон» ол не анда емес, не мында емес тұрғандай, аспанда тұрған нәрсе ғой. Және де сол ақынға, не үй емес, иә, не ол қоғамға бір қабылдай алмайды. Не есік емес, не терезе емес. Иә, дұрыс айтып отыр Алма апай. Былай қараған кезде жалпы өнер жанды адамдар, өнерді сүйетін адамдар, сөйтіп өмір сүретін адамдар, ол әр қашан осындай бір қалқып тұрады. Оларды ешқашан ешкім қабылдамайды, түсінбейді. Және де мысалы квартирада да орын жоқ оған. Далада да орын жоқ. Ол екеуін, досының екеуінің отыратын жалғыз жері, тапқан орындары сол балкон. Және ол балкон мынандай кішкентай ғана жер, бірақ ол солардың қорғанышы. Солай түсінемін. Жақсы. Олай болса, көрерменге не дейік? Міндетті түрде фильмді көрсін дейік, пікір таластырсын дейік. Міндетті түрде көрсін, бізбен пікір таласын. Ой елегінен өткізсін дейік. Мүмкін келіспейтін шығар. Ең бастысы, ұлттық өнердің туындыларын біліп, танып, талқылап жүрейік. Онсыз оның біздің дамуымызға, жетілуімізге ешқандай пайдасы болмайды. Келгендеріңізге рахмет.
пікір алмастырғандарыңызға рахмет. Осымен хабарымыз тәмәм. Балкон фильмін көріңіздер, талқылаңыздар, сау болыңыздар.